келесі бізде мына расчеттарды талқылайтын Бұхарбаева Ақмарал. Бұхарбаева Ақмарал. Менде сармайдың өнімділік есебі. Ақмарал. Естілмейді. Естіліп тұр ма дауысым? Иә. Болыңыз. Менде сармайдың өнімділік есебі берілген 17 000 кг. Ақмарал, сіз ана микрофонды дұрыстаңыз, ана басқа біреу талқыласын, естілмейді. Бірінші қабылдау кезіндегі шығынды есептедік, көбейтеміз 0,2 100. Екінші сепарилеуге жіберілетін сүттің мөлшері. Сепарилеуге жіберілетін сүттің мөлшері 16 996,16 кг шықты. Үшінші сепарилеуден алынған кілегей мөлшері 1726,7 кг шықты. Одан кейін майсыздандырылған сүттің мөлшері бұл жерде 15 269,8 кг. Бесінші салқындату сақтау сапасын анықтау кезінде кілегейдің шығыны 5 187 кг шықты. Пастерлеуге жіберілетін кілегей мөлшері 1720,83. Ал пастерлеу және шайқау кезінде кілегейдің шығыны 6,7 кг. Одан келесі жоғары майлықтағы кілегей бойынша қайта сепарилеу үшін кілегей мөлшері 1714,10. Жаңағы сармайдың көлемі шықты. Ақмарал, естілмейді сізді. Естімейміз. Так, мына жерде... Ау, апай, ау. Ау емес. Тыныш отырыңызшы. Естілмейді дауысыңыз. Мына не, сізде қай, мына май уже үшінші рет болып жатыр. Бәрі осы жоғары майлы кілегейді алып отыр. Бұл ана не, жоғары майлы әдіс. Ал бізде тағы шайқау әдісі бар ғой. Сонымен өте жеңіл болады. Мына даже мына жоғары майлы кілегейді санамайсыз, сразу нені санайсыз? Майдың мөлшерін санайсыз. Сол біреуде көрсеткен жоқ ондайды. Но бірақ та былай не расчет дұрыс негізі. Рахмет. Келесі. Келесі Сейілхан Зухра. Так, сізде 15 тонна қуаттылығы цехы, және сізде расчет, мына есебі топленый сүт, 4% майлығы. Айта беріңіз, Зухра. Бізде 15 мың килограмм. Біріншіден, қабылдау цехындағы шығында біз шығын 7,5 кг шығады. Ал екіншісінде ақпараттық цехқа шығын түскен сүттің мөлшері жаңағы общий неден алып тастаймыз шығынды 14 992,5 кг. Шығын түскен сүттің мөлшері бұл. Одан кейін сүтті қалыпқа келтіру кезінде алынған кілегейдің саны есептеулеріміз бойынша 2540,5 кг болады.
Так, вот мне клегиге келдик мінекей. Сізде 4% сүттің майлығы. Сонда клегиді аламыз ба, жоқ, қосамыз ба? Сүтке. Сұрақ сізге. А қалай, қане, қайда расчет, қосатын расчеты? А сізде сүт қалпына келтіру кезіндегі алынған клегейдің саны деп отырсыз. Қай жерге қосасыз? Болыңыз, уақыт кетірмей. Зухра, сізге сұрақты, сұрақты қойдым ғой, ау емес. Жауапты беріңіз енді. Сіз айтып отырсыз, мына клегейді қосамыз. Мына нормалаған сүтке, даже нормалау алдында қосамыз. Қанша клегейдің санын қосамыз, мөлшерін? Соны дұрыс санаған жоқсыз ғой? Қалай санау керек оны? Мына жақшаға 3/6 орнына не қою керек? Мына жерде мына К сливок деген расчет тұр ғой? Yeah. Сонда мына қалай мына жерде Ж сүтін емес, мына жерге Ж не қандай қоямыз Ж-ны? Қандай майлықты қоямыз? А? Сізде? А? Топленый сүттің майлығын қоямыз, а? Қойыңыз соны. Қанша топленый сүттің майлығы? Топленый сүттің майлығы қанша, Зухра? 4%. Ну, соны қою керек. Сондықтан мына жер уже дұрыс емес, е? Ну. Жарайды. Ага. Осыдан бастап, кім, Зухра? Қайтадан санайсыз мына жердің бәрін, е? Сізде кішкентай ғана расчет қой. Сіз аштықыны да қоспайсыз, қандай расчетті жасамайсыз, консерва емес. Сондықтан тез-тез осын шығарып нетіңіз. Аха. Жақсы. Келесі. Келесі. Келесі бізде Мөлдір Кенжекова. Аха. 16 тонна какао қосылған, қойыртылған сүт консерві. Иә. Маған 16 тонна берілген, оны біз мөлшерін 16 килограмм деп алдық. Яғни мына жерде қабылдау цехіндегі шығынды есептеу үшін 16 тоннаға. 8 килограмм. Келесі. Иә, 8 килограмм шықты. Одан кейін біз аппараттағы цехта шығынсыз түскен сүттің мөлшерін есептеу үшін біз жаңағы таза сүттен жаңағы 8 килограммды азайтып 15992 килограммды алдық. Сүтті қалыпқа келтіру кезінде алынған клегейдің саны, яғни бұл жерде цехта шығынсыз түскен сүттің сүтке, яғни 3/6 сүттің майлылығы 3/6 дағыны клегейдің азайтамыз да, яғни 27.9 так, мөлдір. 109 килограмм шықты. Мөлдір. Ау. Мына жерде сіз сүттің майлығы 0.5 алып отырсыз, е? Енді сливок санағанда жақшада көріңіз. Сіз мына сүттің майлығы, я соны, аха. Сіз 0.10, то есть 5% деп қойдыңыз. А сізде какао қосылған, қойыртылған сүт консерві. Сондықтан консерві бойынша, мен жағын айттым, кімде болды мына консерві? Аружанда болып еді, кофе қосылған, қойыртылған сүт консерві. Сол бойынша, вот бірігіп соны істемейсіңдер ме? Рецептураны алып, бұл жерге сонда какао қосылған майлығын қосамыз ба, сонда бұл жерде қоям. Дұра тұрыңыз, асықпай. Сүндірейін десем, сіздер қарсы шығасыңдар ылғи. Рецептураны көргенде, сонан кейін қосымша технология консерві бойынша, ана Соколова бердім ғой, со бойынша, сонан кейін ана технология консерв деген кітап бойынша, оларда екі түрі не бар. Есеп шығару.
Бірінші құрғақ зат бойынша, екінші еще құрғақ затқа еще майлықты қосады. Кішкене күрделі, күрделі мына не сүт консерві. Ол былай технологиясы күрделі, өзінің есебі де кішкене күрделі. Сондықтан сізге рецептураны көру керек, сонан кейін ана нені қалай расчет жасайды, ана не бойынша құрғақ зат бойынша и майлық бойынша соны алып, ол расчет кішкентай, бірақ та оны ана не, неше түрлі нелерді іздеу керек. Ана құрғақ заттың мөлшері, мысалы, какаода қандай құрғақ заты, сонан кейін ана сүтте қандай құрғақ заты, оның бәрін есептеп, сонан кейін тепе-теңдікке келтіріп, рецептура бойынша кішкене санау керек. Бірақ та мына былай тізімі осындай болады, но бірақ та кішкене күрделі. Сондықтан мына жерге дейін дұрыс, мына К сливок деген бастап, мына жерде қате. Сонда алдымен ана нормалаған сүттің майлығын белгілеу керек. Аружан сізге де, кім мөлдір сізге де тапсырма. Сол ана нені алдымен же нормализованного молока деген соны табу керек. Қандай майлығы болу керек. Сондықтан содан кейін клегейді алып тастайсыз. Ана нөмірді қоймайсыз. Соны енді кішкене ана кітаптарды, мүмкін ана консерві лекция кім оқыды сіздерде? Содан көріңіз. Онда да бір ол көп емес, где-то 2 ма 3 не формула болды сонымен. Давайте, соны келесі неге дайындап әкеліңдер, жарай ма? Жарайды. Аха, жақсы. Так, келесі. Бізге біті апаймаған жүргендердің барлығы. Да, может быть, тағы бар шығар, ана кім? Майға, так, тұр, май айтты. Бізге. Так, сүзбе қаймақ шығыпты. Кефир тут айтылыпты. Так, шетін сүт айтылыпты. Май. Латвиялық сыр, Нұрбек Ұлбала. Латвиялық сыр қайда? Нұрлан Ұлмаңай, сүзбе қайда? А, жоқ. Апай мен қорғаным ғой? Жоқ, мына жерде кішкене расчет толық емес деп жаздым ғой, иә? Ұлмаңай. Соны айтайын деп отырмын. Так, Сымбат көрсетті, Зухра көрсетті. Так, Риза, Риза степті. Кім қайда ана бала? Жалғыз баланы оны ұстай алмай жатсыңдар, а? Шартай, Рина. Шартай ма? Енді шартайдан басқа жігім жоқ қой сіздерде. Ана топта көп екен. Ұлдар, мұнда жалғыз Ринатта айландырып, басын айландырып шіркөп өлекті нетпейсіндер мұна жерге? Әкелмейсіндер ме? Апай ол өлкен, айналмайды ол. Айналмайды.